Кайрлы күн 9-сы сынып окуучулары, бүгүн сиздер менен 2-90га арналган алгебра пәнинин 90-дык жыйындык баалоо тапшырмаларын калай чыгарабыз деген тууралуу түшүнүк берип, бир нускан талдап беремин. Эгерде маган билим керек десеңиз, соңуна дейин жаксырак назар аударып тыңдаңыз. Ал жай гана бага керек десеңиз, өзүңүз билесиз, үзүп жүлүп жүрүп жүрүнүн тыңдайтын чыгарсыз. Жаңа заман бирок иши кууз капусталарды кабылдамалы мүмкүн кейин болашакта. Сонымен бізге берген бірінші есеп, берілген арифметикалық прогрессияның енінші мүшесінің формуласын жазыңыз дейді. Енді берілген негізі бұл арифметикалық прогрессия емес, арифметикалық прогрессия болу үшін айырмалары тұрақты бір санға тең болу керек, бұл жерде ондай қасиет орындалатын белгісіз деу. Жақсы, ол маңызды емес. Жалпы енді берілген тізбектің енді жалпы енінші мүшесінің формуласын табу үшін біз не деуші едік? A, N тең деп бастайтынбыз, э? Нені қарады? N деген бізде қандай еді? Бірден басталатын натурал сандар. Енді мына жерде бөлшек бөліміне қарасаңыз, 2 дейді. Яғни ол бірден қандай бірге артық болып тұр. Демек, мен осында жазам, N қосылған 1 дейді. Ал бөлшектің алымына қарасам, бұл 3-тің еселіктері болып тұр. 3'tің еселіктері болып тұр. Демек, бұны қалай жазуға болады деген сөз 3n деп жазуға болады. Сонымен жалпы мінекі осы формула арқылы сіз мына берілген мына тізбектің кез келген мүшесін таба аласыз деген сөз. Ары қарай, арифметикалық прогрессиясының оң таңбалы мүшесінің қосындысын табыңыз дейді. Бізге ондай болса берілген тізбектен нені анықтаймыз дегенде қандай да бір a n деген мүше бұл нөлден үлкен болу керек. Оң таңбалы деген дүние не осы. Бұл үшін бізге ең алдымен есептің берілгенін не депті соны жақсылап жазып қояйық. А1 бізде 11.2 дәл сол сияқты. А2-ңіз тең болады 10.8. Сонымен бізге сұрап отырған дүние табу керек. Нені деген кезде SN. SN табу. Қанша дейді? Бұл жерде AN бағаны жоғарыда жазып қойдық. Нөлден үлкен болу керек. Сонымен бірінші ең алдымен анықтайтынымыз бізде әрине D. Күні бізге керек. D неге тең? Мынау екінші мүшесінен бірінші мүшесін азайтқанға тең. Яғни 10.8-ден азайтамын 11.2-ні. Сонда менде D шығады, минус 0.4 болып шығады екен. Енді ары қарай A енді табу үшін қандай нәрсеге барамыз? A ен ол бізде A бірге бірден тікелей жаза берейін. 1.2-ге қосамын енді D еселенген N минус 1. Мына жерде D-ның алдында минус болғандықтан ол бірден мына жерге минус жаза берейін. 0.4 мына жаққа енді N минус 1-ді жазып. Бұл бізде қандай деген сөз? Нөлден үлкен болу керек. Яғни бізде n-нің мүмкін болатын мәнін анықтауға тура келеді осы жерде. Сонымен не болды? 11.2 минус мына жерде 0.4 n мына минус пен минусын плюс болып кетеді. Мына жерде плюс 0.4 бұл нөлден үлкен болу керек. Сонымен минус 0.4-ыңыз осы жақта қала берсін. Ал мына екеуін қосып екінші жағына өткізіп жіберсек минус 11.6 болады екен. Енді так, мен жерде енді тастап кеттім. Енді табу үшін. Минус 0.4-ке бөлем, бұл теріс сан болғандықтан теңсіздіктің бағыты өзгеріп кетеді. Минус 0.4-ке 11.6-ны бөлетін болсақ, бізде 29 болады. Енді 29-дан кіші деген сөз, демек ол не? Бізде n натурал сан екендігін ескерсек, ондай болса n тең 28 болады деген сөз. Ендеше біз осы жерден тауып аламыз. S28-ді табуға тура келеді. S28 тең болады. Бұл неге тең еді? Формуласы бізде 2 еселенген A1, 2 еселенген A1-дің орнында менде 11.2 бар. Енді мына жерде негізінде плюс болатын, бірақ бізде D дегеніміз теріс сан болғандықтан бірден минус деп жазайын. 0.4 көбейтілген болған. N минус 1 деген сөз, N-нің орнында 28 бар, демек 27-ні бірден жаза кетейін осы жерге. Бөлінген 2 көбейтілген мына жақта 28 N-нің орнындағы. Сонымен осы амалдарды орындайық. Мына екеуі 22.4, 22.4 азайтылған, ар жақтан 10.8 шығады екен. Енді бұны мына 14, мына екеуін қысқартып жіберсек, мына жақта 14 қалады ғой.
Осыған көбейтейік 14-ке. Сонда бұл бізде жаңағы S28-ге тең болып шығады деген сөз. Сонымен S28-іңіз тең болады бізде 11.6. Мына екеуінің айырмасы көбейтілген 14. Тең бұның көбейтіндісі 162.4 болады екен. Сонымен соңына міндетті түрде жауабын жазып қоямыз. Жауабы не болады? 162.4. Сонымен келесі үшінші есебіміз бірінші және төртінші геометриялық прогрессияның қосындысы дейді. Қысқасы мына жерде бірінші және төртінші мүшелерінің деген сөз ғой. 40-қа тең дейді. Екінші және бесінші мүшелерінің қосындысы 10-ға тең. Енді еселігін табу керек. Ондай болса біз өзіміздің түсінікті тілменен жазып алайық. Бірінші мүшесі мен төртінші мүшесінің қосындысы 40-қа тең. Ал және екінші мүшесі мен бесінші мүшесінің қосындысы геометриялық прогрессия B мен B не? Бұл болады бізде 10-ға тең дейді. Енді бізден сұрақ табу керек. Q қанша? Яғни еселігі қанша деп тұрды. Осыны анықтауымыз керек екен. Енді берілген B1-ді өз орнына қояйық. B1 тұра берсін. Қосылған B4 дегеніміз B1 еселенген Q-дің 3-ші дәрежесі. Бұны бөлейік. Мына жақта B2 дегеніміз бұл B1. Оған қосамыз B5 дегеніміз B1 Q-дің 4-ші дәрежесі. Еселіктің 4-ші дәрежесі. Екеуін енді бір-біріне бөлген болсақ, демек нәтижелерді де бір-біріне бөлеміз. Қосындыларды да 40-ты бөлеміз 10-ға. Сонымен бізден не аламыз? Ары қарай. Мына бірінші бөлшектен B1-ді жақшаның алдына алып кетейік. Ортақ есел кересін. Сонда 1 қосылған Q-дің 3-ші дәрежесі. Ал екіншісінен B1 Q-ді бірақ алып кетейік. B1 Q-ді алып кетсек, сонда 1 қосылған жерде Q-дің енді біреуі кетіп қалды, үшеуі ғана қалды деген сөз. Q-дің 3-ші дәрежесі тең болады. Мына екеуін қысқартып жіберсеңіздер 4-ке тең болады. Сонымен мынау жақша толығымен кетеді. Мына жерде B1 мен B1-ді қысқартып жіберуге болады. Сонда бізде не қалды? Q-дан 1 тең болады 4-ке деген сөз. Енді ары қарай бұл жерде 4-ке тең болатын болса 1-ге, бұдан ондай болса еселігінің 4-тен 1 екендігін осылай оп-оңай тауып аламыз. Соңына жауабын жазып қоямыз міндетті түрде 4-тен 1 деп. Жауабы үшін сіздерден 1 ұпай тартылып қалуы ғажап емес. Сонымен келесі 4-ші есеп 3 сан дейді. 2, Y және 20 өспелі геометриялық прогрессия. Ал 2, Y 15 сандары арифметикалық прогрессия дейді. Ондай болса бізден 2, Y-дің қосындысын табу керек екен. Геометриялық прогрессияда біз білеміз, 2 шеткі мүшесінің көбейтіндісі ортаңғы мүшенің квадратына тең. Яғни бізде Y-дің квадраты тең болады 20X-ке деген. Ал енді арифметикалық прогрессияда 2 шеткі мүшесін қосып 2-ге бөлсек, ортаңғы мүшенің мәніне шығады. Яғни Y тең болады 2-ге бөлесің жаңағы X қосылған 15-ті. Міне осы екі қасиетті жақсырақ білуіміз керек. Енді мынаны екінші тәсілменен былай да беріп жатады. Y-тен геометриялық ортасы бойынша 20 көбейтілген X деп. Бұл енді геометриялық ортасы деген сөз. Ал мына бізде арифметикалық орта қосындыны 2-ге бөлеміз. А көбейтіндіні түбірден шығарсаңыз ол геометриялық ортасы. Сонымен кеттік. Мына жерде Y-ді енді мынаның өзінің орнына қояйық. Бұл жерден біз не аламыз? Y-ді орнына қоятын болсақ, 2-ден X қосылған 15-тің квадраты тең болады деген сөз 20X-ке. Ары қарай мынауыңыз сізде болады 4-тен. Енді жақшаны ашып жіберетін болсақ, X квадрат қосамыз 32, қосылған 15-тің квадраты 225 бізге белгілі. Тең болады 20X-ке. Енді екі жағын 4-ке көбейтіп жіберейін бөлшектен құтылу үшін. Сонда бізден не шығады? X квадрат қосылған. Мынау енді 80X болады. Бері қарай келеді. Мына жердегі 30X-пен азайтылып минус. Жарайды, жаза берейін осы әзірше. Жаңылып кетпеңіздер. 225 тең болады 80X деп қояйық. Енді бұны реттейтін болсақ, x квадрат, мынау былай қарай өтіп, минус 50x, ал ана қосылған 225-ін сол күйінде тең 0 күйінде қалады. Енді бұл бізде нені білдіреді дегенде, бұл бізде x минус. Ары қарай дискриминантпен шешсеңіздер де болады, енді мен бірақ көбейткішке жіктей салайын. 5 пен 45-тің қосындысы 50 болады, ал көбейтіндісі менде 225 болатынын біліп отырмын. Сонда менде мына жерден x1-іңіз тең болады 5, x2-іңіз тең болады 45. Енді мына жердегі мәніне апарып қойған кезде бізден шығады, y1-іңіз тең 10 болады, ал y2-іңіз 45-ті орнына қойған кезде 30 шығады екен.
Енді бізде екі түрлі прогрессия пайда болып тұр. Бірінші прогрессияңыз жаңағы x-y орнына қойған кезде 5, 10, 20 деген прогрессия. Екінші прогрессиямыз 45, 30 және 20 деген прогрессия пайда болып тұр. Енді бізде не деді? Өспелі геометриялық прогрессия деді. Демек өспелі дегендіктен біз мынаны аламыз. Ал мынау бізге алынбайды. Сонда бізде x-тің орнында 5 бар. Соңында сұраған бізде не деді? x қосылған y-тің мәні қанша деді ғой. x-тің орнында 5 бар, y-тің орнында 10 бар. Сонымен жауабы 15 болады екен. Соңына жауабын жазып қоямыз. 15 дегенді. Келесі чексіз кеммелі геометриялық прогрессиядағы еселігін табу керек екен. Егер екінші мүшесі минус 0.5, ал чексіз кеммелі геометриялық прогрессияның қосындысы 1.6-ға тең болса дейді. Дәл сол бойынша ең алдымен берілген жазып алайық. B2 тең болады минус 0.5, ал S тең 1.6. Бізге сұрап отырған табу керек дүние еселігі қанша деген сұрақ екен. Енді берілгені бойынша ең алдымен B2-ден пайдаланып біз B1-ді өрнектеуіміз керек. B1 неге тең? B1 тең болады B2-ні жаңағы еселікке бөлгенге тең. Ал бұл жерде B2-нің орнында менде минус 0.5. Ол деген сөз 2-ден 1. Мына жақта кеу өзі тұра береді. Яғни бізден шығады B1 тең болады минус. Мына енді кері санмен мынаған көбейтіледі дағы 2Q-дан 1 болады екен. Енді бізде екінші мынау жалпы қосындысының формуласы қалай еді? Ол бізде S тең болатын B1-ге көбейтесің 1 бөлінген 1 минус Q-ды. Орын орнына қояйық. B1-дің орнында менде мынау бар. Минус 2Q-дан 1 бар. Көбейтемін бұған 1 бөлінген 1 минус Q-ды. Сонда бізден шығу керек 1.6. Оны мен енді былай жаза салайын. 10-нан 16 деп, бұны енді қысқартқан кезде сіздерден 5-тен 8 болады екен. Енді осыны реттейік. Мынау алымына алымын көбейте саласыңдар. Сонда мына жақтағы бөлімінде не болады? Алымында 1-ге 1-ді көбейтсең 1. Ал мына жерде 2Q жақшаның ішінде 1 минус кеу. Бұл тең болу керек менде 5, 5-тен 8 дегенге. Енді осы жерде мынаны пропорция менде шешуге болады. Мен сіздерге мынандай бір кеңес айта салайын. Мынаның алымында бөлімінде 8-ге көбейтіп жіберсек, ештеме өзгермейді. Мысалға, ә? Ештеңке өзгермейді. Енді 8 мен 8 тең болғандықтан мына дүние 5-ке тең болу керек. Сонда бізден не шығады? 16 кеу. Мына жақта 1 минус q тең болады 5-ке деген осы теңдеуді шеше салған оңайырақ па деп ойлаймын мен де. Сонда жақшаны ашып бәрін реттеп алсаңыздар 16 q квадрат минус 16 q так мына 5-іңіз былай қарай өтіп кетеді минус 5 тең 0 болады. Так осы жерден енді қандай 4 4Q-ға қосамыз 1-ді енді келесі 4Q-дан азайтамыз 1-ді. Азайтамыз 1-ді тең 0 болады екен. Енді мына теңдеуден бізде не қалай шығады? Так, бұны мына жерге сыймай бара жатырмын. Мен мына жаққа осы жерге жаза берейін болды. 4Q тең болады минус 1-ге деген сөз. Ал мына жақтан 4Q тең болады. Так, мына жерде мынау 5 болу керек қой біреу. 4Q тең болады 5-ке деген сөз. Енді осыдан шығатыны бізде Q1 тең болады минус 4-тен 1. Ал Q2 тең болады 5 бөлінген 4. Енді қараңыздар. Бізде берілген кемімелі деді. Кемімелі деген сөз, онда оның Q деген сөз бірден кіші деген сөз. Мынау бірден үлкен болып кетті, демек бұны алмаймыз. Онда жауабына жазасыздар. Жауабы минус 4-тен 1 деп жазып қоясыздар. Сонымен бүгіндікке алгебрадан ТЖБ тапсырмаларын таңдау осы арада мәресіне жетіпті. Соңына дейін назар аударып тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет. 2-90-ды жақсы нәтижеменен бітірулеріңізге тілектеспін.